Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Бүгін 2022 жылдың 7 мамыр күні. Отан қорғаушылар күні құтты болсын. Барлығымызға денсаулық тілеймін. Аман болайық. Қазақстан мемлекетіміз көркейіп, дами берсін. Дамыған елдердің қатарына кірейік деген ниетіміз бар. Ендігі мәселе мына бір 2 күннен кейін Ұлы Отан соғысының жеңіс күні. 9 мамыр күні болады. Соған байланысты мына қандай іс-шаралар жүргізіледі екен. Мына бессмертный полк деген іс-шара бар. Бұл нағыз Путиннің идеологиясымен істелініп отырған жаңағы соғысқа қатысқан аталарының фотографияларын іліп алып, жаңағы таяққа фотографияны салып қойып, бүйтіп марш жасап, алаңмен жүріп өтетін бір іс-шара бар, бессмертный полк деген. Кезінде Марғұлан Боранбай ағамыз осы Алматыда өткен бессмертный полкта Чикатилоның суреттерін іліп алған бір немістің фашистік Германияның 3-ші рейхтің бір офицерінің суретін іліп алған көрсетіп әшкерелеген болатын Facebook әлеуметтік желісінде. Сондай өтірік фотографиялар, фейк фотографиялар іліп алып шыға ма тағы да. Қазіргі уақытта мына әлеуметтік желіден жаңалықтардан оқығанымыз бойынша жаңағы бессмертный полктың атауын өзгертіп батырларға тағзым деп па, аталарға тағзым деп па сол іс-шараны өткізбекші екен. Сол іс-шара өткен кезде жаңағы Георгий лентасын іліп алып жүре ма? Бұрынғы ана Совет өкіметінің қызыл туын іліп алып марш жасап алаңға шығатын да адамдар бар. Оның бәрі біздің идеологиямызға жат нәрсе деп ойлаймын. Себебі мына Георгий лентасының өзі кезінде патшалық Ресей кезінде за походы в Среднюю Азию деп біздің ата-бабаларымызды қырып басқыншылық саясатты жүргізген үшін жауынгерлерге сол Георгий лентасымен марапаттаған болатын. Оның бәрін біз тарихтан білеміз. Сол нәрселерді мына қазіргі жастарға, ұрпағымызға мемлекеттегі тарих пәніне енгізіп, сондай нәрселерді үйретіп, тәрбие беру керек. Бұл Георгий лентасы деген біздің идеологияға жат нәрсе, біздің өзіміздің көк ленталарымыз бар. Менің ойымша бұл 9 мамыр күні аза тұту күні болу керек. Ата-бабаларымызды, соғысқа қатысқан ата-бабаларымызды еске алып, Құран бағыштап, әруақтарды еске алып, сондай аза тұту күні сияқты өткізу керек сияқты, себебі бәленбай миллион халық соғыста қырылған кезде біз тойлап жүргеніміз өте ұят нәрсе сияқты. Бұл біздің қазақтың менталитетіне сай келмейтін жат нәрсе деп ойлаймын.